Так, достар, мені інстаграма жазыңыздаршы. Так, біреу осылай сұрады. Инстаграмына статистика көргісі келген ғой, қылдырған ғой. Оны қылу үшін, так, осы жаққа басасыздар. Яғни, жаңа настырып жүресіздер, настройка кіресіздер астында. Настройка кіргеннен көрдіңіздер, так, былай қылдырасыздар. Конфиденциальность, бірден емес конфиденциальность, көрдіңіз, қалмайды. Обычный аккаунтқа ауыстып отыр, так, ол үшін мен аккаунт деген, кешіріңіз, артқа басам да аккаунт дегенге кіремін міне. Аккаунт. Одан кейін переключиться на личный аккаунт деген бар, көрдіңіз? Одан кейін личный аккаунтта переключиться етем. Болды. Енді конфиденциальность кіремін де, конфиденциальность аккаунты деймін де, закрыт етем. Болды. Хотите посмотреть, вы можете добавить для себя, я былай бы керек емес, отмена бастаймыз, болды. Біздің аккаунтымыз личный, бірақ бір жаман сіз статистика қарай алмайсыз бана, көрдіңіз ба, историяның статистика, маған статистика керек енді бір жаман. Бір жаман закреті болғаны да керек әрине, тұра берсін закреті, әрине, уақытша бәрі, негізі мән бермеймін, шынында закреті болған, жақсы екен. Себебі клиент рекламалары қарайды кәдімгі, ана историяңды, ашық болғанда жаман ол шыны керек, сондықтан закрытыйға ауыстырыңыз, ешқашан ашық ұстамаңыз, вот кеңесім ашық. Бірақ енді амал жоқ, статистика қарай алмайсың, мен айттым инстаграм статистика туралы. Достар, кешіріңіздер. Достар, инстаграм туралы видеоларым бар міне. Біліп жүремін де, кешіріңіздер, енді бұл экстерный видео ғой, потому что подписчик сұрап жатыр, шығар, шығар, шығар деп. Инстаграм видео сабақтар дегенді көріңіздер, соның ішінде бұл екінші тұрмайды, енді осы жақ тауып аласыздар ғой. Так, осы жерде списокте сіздер өзіңізге керекті сұрақтар таба аласыздар.